Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Сенат депутаттары ақпараты қауіпсіздікті күшейтуге бағытталған заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Құжат дербес деректерді қорғап, цифрлық майнинг қызметін құқықтық тұрғыда жетілдіреді. Депутат Бибігүл Жексенбайдың айтуынша, жеке мәлімет қорғалмағандықтан тұрғындар жиі алаяқтардың құрбаны болуда. Осыған байланысты енді жеке мәліметтердің көшірмесін жинауға әрі өңдеуге тыйым салынады. Ал елге келген шетелдік азаматтарға жеке құжатын өткізу талап етіледі. Жаңа заңға сәйкес мемлекеттік органдардың осы дербектерді қорғауға байланысты бақылауы мен қадағалауы күшейтіледі. Жекелеген азаматтардың несие алуға өз тарапынан бас тарту мүмкіндігі беріліп отыр. Яғни кез келген азамат егер несие алуға ниеті болмаған жағдайда электронды түрде арнайы тетікті басып өзінің осыған бас тартуын білдіре алады.